Татарстанның иң яхшы товарлары исемлегенә кердек. Ел сайын шушындай бәйге оештырыла һәм шул бәйге дип әйтгәндә Bu Татарстанда оештырыла? Татарстанда лучший товары Татарстаны монда керү бик зур дәрәҗә инде. Һәм менә шушындай Татарстанда җитештерелгән бөтен төр продукция, бөтен төр оешмаларны шушылай итеп буклет итеп чыгаралар. Сездә шунда кирдегез? И без шунда кирдек инде. Ел сайын монда хәтта менә Сезнең әйберләрегез була беренче. Безнең инде теге ничек дип әйтим, VIP товарлар арасында признан как лучший дип әйтгәндә, русчалап дип әйткәндә. Бу милли товарлар. Эшләрбез. Вот. Гомумән менә Мәфһүмдәрәк мендәрләр индеме? Мондыйрак мендәрләр, анда без күпчелек чиратта бизәкләр авторлык дип әйтеп булмый, чөнки татар милли орнаментларына таянырга тырышабыз. Башка мастерның эшен біз үзебезгә йөклей алмыйбыз. Башка төрле бизәкләрне куллану, шулай ук аларның авторлыкларын буза. Шуңа күрә инде без тулысынча менә безнең шушындый каталог тора инде. Һәм үзебезнең Татарстан милли татарларның милли бизәкләре белән бик кызыксынабыз. Безгә бик Шул хәтта китаплар име? Милли бизәкләр турында. Үзебезнең biz тарихыбызны беренче белергә тиеш бит инде. Ул бик зур җаваплылык һәм Фуат абый хәле мастерскойга чыгып киткән килештер китап бар, Фуат Галимуллинның китабы. Анда инде ул туплаган төрле Татарстан төрле почмакларыннан җыйналган бизәкләр, аларның тарихы, килеп чыгышы. Без инде күбрәк шуларга таянабыз. Чөнки ничек дип әйтим, бизәкне ясап була инде ул, әмма ләкин аның һәрберсенең үзенең килеп чыгышы бар. Без аны үзгәртә дә алмыйбыз, боза да алмыйбыз. Җаваплылык аның өчен инде. Безнең эшләр, дини эшләрдә эшлибез без. Мәсәлән, намазлыклар. Коръән тышлары, тәсбих сумочкалары дип әйтгәндә, аларда теге әйберләрне, орнаментларын карап итәсендер, нәйме? Дугаларны бик чигергә, Аллаһ сүзе кергәннәрен дугаларны бик чигергә тырышмыйбыз, чөнки ул әйберне киләчәктә нинди кайда ятуын, кайда булуын, нинди куллар белән тотынуына без гарантия бирә алмыйбыз, шуңа күрә ышандыра алмыйбыз. Андый вакытта мин кешегә әйтәм, безгә дини әйберләрне, дугаларны чигеп бирегез әле дигәндә, мин аларга аңлатам инде, ул бик зур җаваплылык, сез аны беләсездер инде. Аларны теләсә ничек юлма кул белән тәген тотарга ярамый икәнен аңлатып бирәм инде. Безнең эшләргә килгәндә, мин үзем балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Фәрит ул вакытта эшлидер, полиция хезмәткәре, РОВДда дип әйтгәндә, ул вакытта без алдык үзебезгә мондый бутабый гына пробный чигү машинасы. Кул белән чигелә бит инде, мин чигеп утырам, азапланма инде ди. Аның бит машинасы бар инде ди. Туясың бит, чигәсең, алып куясың, чигәсең, алып куясың. Кул эше ничек инде бар. Менә шулай кызыксынып киттек дә интернеттан карый. Ул вакытта акча да юк, ничектер кызыксынып, просто үзебезгә шөгыль булсын дип кенә алдык. Алдык тагын, аңам оказывается, бу алай җиңел генә түгел икән, алдың да чигү түгел икән, аны бит әле машинага килеп эләккәнче, нидә булса бизәкне чигә башлаганчы, аны компьютерда һәрбер юлын салырга кирәк. Менә һәрбер атламын, һәрбер юлын салып, ул бизәкне әкренләп ясый башлыйбыз. Менә шул бизәкне ясаганда бөтен җеп тип-тигез ятырга тиеш. Берсе артыграк китсә, арасы бушрак калса, бизәк матур да чыкмый, кирәк тә чыкмый. Менә шуны хәле итеп, завлекать итеп китте, ул безне кызыксындырып. Мин тигү, чигү белән төсләр, материаллар, тукылмалар белән шөгыльләнгән арада Фәрит кирип китте шушы компьютер эшенә. Җыя башлады. Кичләрен эштән кайтабыз. Нидә булса ул безгә менә ничек дип әйтим инде. Ял итү, бергә мавыгу, куш менә үзегезгә бер шөгыль сайлагыз инде. Шөгыль просто кызык кына булды. Кызыклык өчен генә тотындык. Сез маңа иҗат белән шөгыльләндерәсезме? Шунда әйберләр белән катнашкан бар име? Юк. Мин русча әйткәндә чисто случайно чыккан әйбер име? Юк, чисто случайно түгел, ул минем инде электән, мин мәсәлән
укытучылыкка укыганда иң беренче мин авылга мәктәпкә укытучы булып кайттым. Ул вакытта дәресләрне туплап бирәләр бит инде. Үземнең фән буенча да юк. Миңа рәсем дәресен алып барырга әйттеләр. Ә мин кичкенәдән бик матур ясыйдырым инде. Ясау сәләте бар, безнең туганнарда да рәсем ясау сәләте бар. Шуңа күрә ул рәсем сәнгате ул минем өчен бик якын. Шуңа күрә мин үземдәге балаларга 3 ел дәвамында рәсем шөгылендә, рәсем дәресендә укыттым, шул ук вакытта татар телендә укыттым. Үзебезнең тарихны өйрәндем, Татарстан тарихын укыттым. Булар барысы да ничектер бергә тупланды. Менә күрәсең, ничек томалга түгел. Аннары инде мин үзебезнең җирле телерадио компаниядә 9 ел тирәсе эшләдем, корреспондент булып. Сабаты була да? Саба дулкыннары телерадио компаниясында. Һәм инде дәвам иттем үземнең ничек дип әйтим инде. Профессия белән дәвам иттем мин үземнең профессиягә ятышлы һөнәрне дәвам иттем. Мин һәм балалар бакчасында тәрбияче, өлкән тәрбияче булып эшлим. Анда без көн саен иҗат итәбез. Анда гел кулышы кирәк. Иҗаттан башка яши алмыйсыз? Юк, анда менә гел яңа әйберләр кирәк. Гел нәрсә булса уйлап чыгарга кирәк, гел кызыксындырырга кирәк. Без тәрбиячеләр, без кирип өйрәтеп балаларны гына әйдәләп йөрүчеләр түгел бит инде. Без бит балаларны бөтен кулчуклары белән эшләргә өйрәтәбез. Матурлыкка, сәнгатькә тартабыз. Менә шундый вак кына әйберләрдән дә ни дә булса шул ук пластилинны әвәләп булса, нәрсә булса ясап куябыз бит инде. Без үзебездән нәкъ шул сәнгать кешеләренә әйләнеп бетәбез. Ул безнең канда. Шуңа күрә тиктормау дигән әйбер. Менә шунысы кызыклы ярар миңа инде. Моның белән бит әле мавыгып китте минем тормыш иптәшем Фәрит. Ул үзе бик кырыс, бик таләпчән һәм бик җаваплы эштә эшләвенә карамастан кич белән кайта да үзенә кызыклы булып, тынычланып, нидә бер мавыгы табып, кемдер балыкка йөри, кемдер хоккей карый, ә без бит инде Фәрит белән утырабыз, хәшигеп бу компьютерда җыя рәсемнәрне. Менә мин гаилә башлыгы инде Фәрит, агай дип әйтимме инде. Сез полициядә эшләгәнсез, димме? Хәзер менә иҗатка күчкәнсез дип әйтәм, бу ничектер туры килми бит инде профессияларда. Ничек бу туры киләсез? Ничек киргиттегез моңа? Ну, полиция тоже, видимо, ничего, это разные составы шли. То есть, кем-то участковый ворон, дознаваться, следователь ворон. То есть, кем-то меня кодит босс оперативишь, кем-то бош перешлет, женеточный сутлажи говоритишь. Ну, өзім дознаватель был шлядым. Какой-то башный сержант был, андары участковый, андары дознаватель, андары замначальника. И в конце пенсии, да, киттелинде, начальник межрайонного отделения. Что за знание было еще? Это Росгвардия. Лицензионная служба, что ли, была? Анда киттелинде, начальник межрайонного отделения. Сіз деньги звонили из пенсии? Майор полиции был. Әлі шунысын айтара керек, Фәрит абай Қазаннан қайтқан сабаға, ауылға. Вообще, шәһәрдә қайттың ауылға. Ауылға қайтты, 99-да менде қайтқан ем, менде қайтқан ем. Мен бір жолы болушан дейіп қайтқан ем тегінде сұрап, Қазанда. Шулай қайтты қалды менде. Сабар районында мен қайтқанда мында вообще көргенім ужас ем. Қая қайтты, менде ауыл мында дейіп в шоке болдым. Ну вот мында яшап, сабақ өзгерейін, ел сәні өзгеріп, Хазер уже как-то переживать отмели, что действительно сабадан китайцы келмейді. То есть даже предложение бары Қазанға кетіп, Қазанда эшләргә, сабадан Қазанға китайцы келмеді, мында қалдым, мында эшләп, мында үсәм дейіп, обстоятельства так сложились, что Сергей Устинин, начальник был бит, тоже бит, считай, хоть и Росгвардия. Ну, һәр бір ішінің, һәр бір вақытның, орысша айтсам, каждого периода бар вақыт қашан кетерге алыштыра керек. То есть мен Росгвардиядан өзім почти 2 ай кеттім. То есть мен жібермеділер. Кету процесі 2 айға созылды. Кету процесі 2 ай. Анда бір вақыт ойладым да шулай.
қашан 20 жылдан артық бір іште ересің, ішлейсің. Отпуск 1-2 атына, и то сен іштейді, ұялар юк. И мұнда Лилия теге башады күндерлер. Бізде выставкалар шақыра башадылар. Анда-мында барасың, уже кішілерден көрешесің, сөйлесесің, шундай кішілер бар, шундай тұрмыш бай екен. Көргеш уже те бір кабинет мешітке қойтасы келмейді. Yok, реально, мене тұрмыш... До степени привыкать енді, ты ішке ме? Уже ты башқа тұрмыш... Уже бір нәрсе көрмейсің, не то, что көрмейсің, сен просто көре алмайсың, сен... Мен мені мақтанып етім, өзім сондай кіші ішке кіріп кеткеш, полностью кіріп кетесің. Полностью кіріп кеткеш, семьядан бір қайда барып болмай бір нәрсе көрмейсің дейінде, іштасы бар айында, мұнда қайда тұрмашы бересің де. Мұнда қараймын, сондай қызық кішілер бар екен, міне... Анда айтырмын. То есть, міне бұл выставкалар, міне бұл міндерлерді біз башылағанда, Лилия башылағанда, кіші кіре берді. Кім міндер алсын енді, шундай кімге керек енді. Ол как-то в шоке Самар районында, Лилия самозанят епі, именно бізде как творческий ішінде башладық. Біз бірінші. Мағашы мындай бір болмаған. Шундай, чтоб кул ішлер бен налог төлеп, ипі ереп, чтоб сіздің еще құрып выставкалар ереп, чтоб мына Қазанда сабағын дәріп бренд уже мына кеше барған ек, бір мастер Каида отырауы. Светлана Шевалиева. Білем. Ол айтар, мына сізде уже бренд. То есть, как бренд, уже бренд туралы сөйлеші. Сабағын дәрі уже как бренд. То есть, мына бұл башылағаш, біз өзіміз просто хоббика башылағаны, но со временем уже кіші сабағын, даже қай шығамыз выставкалары, кіші, сабағын дәрі. То есть, біздің біләлер уже сабағын дәрі. С другой стороны, мына шақ қатасың енді, мына біздің мында 600 лет тұрсын та. 600 лет он? Да, самый таги, нормальный. Қибат туылында, младший линейка. Қибат саналар, например, қатын қыздар тұрнақ тұрға, міне арыңа баралар, это нормальный бәйіз. То есть, міне шылай. 600 лет сонда қибат саналар, да? Қибат саналар, но тұрнақ міне арыңа қибат түгілген. Асал. То есть, міне кеткеш, оказывается, міне шылай верлай бар екен. Бұйыл Старый Крымға барып қайттым. Татарстан мен культалы барды, выставка білен. Шумендерін алып барды. Онда шоттадың? Шотларында 4 күн тұрдық. Тағын екінші емалас шақыралар. Август айында фестиваль национальный костюм болған, татар крымский. Мына уже шақырал біздік тұралар екінші августта. Алла берсі. Ондары Россия бойынша енді Мәскеу, Новосибирск, Ханты-Мансийск округқа қадар бардым. Эстонияда болдым, Турцияда болдым. Эстонияда бір өзім болдым. Анда тоже шултығы көргәзмелерді құрташы бәйме? Көргәзме, но вот что в шоке, ты көрмеген кіші кебіп, Фейсбукта қоясың бетінен, Фейсбукта бір ханым білен тоңашып кеткен ем. Бір бара келе, Гүлзина апа, как раз туған күні недавно 72 яшты болды, Эстонияда, Таллинда яши. Бір язып тұра, әдегісі Сталинға келесіңіз келмеймін, мен дәрілерін көрсетірген, әйтен келейінді. Мен сіздің шақырам, билеттегі перелет өзіңіз төлерсіз де енді, а проживание, культурный программа біз татарлар етіріміз. Мен әйтен, вообще қашан барым тұрам. И бірінші күн өзім, бұл язып атаған, Гүлзина апа. Фәрид, мен сештім, сені делегация кіртеміз. Вислар, теге проезд, что бесплатно. Я вообще, ребят, оказывается, мына бұл кул ішлер білен сен Бушқа, біз Бушқа еврейлерді өзбетін, Эстонияға барып қайта аласың, Крымға барып қайта аласың, тігінде барасың, мұнда барасың. Мен бит тоже бит оқымадым, үйрендім лилиялер. Біз бит просто мына ясый башладық. И кішіге, оказывается, шу башладық. Кіші, оказывается, качественно. Лучше там Татарстан біз за качество берели, а не просто так берели. Ол бит узор біздің кәтігіл, татар милли узоры. Мұндар качественный болаш. И те конкурсқа барғанда, конкурс мына бұл лучший товар ұздық. Торгово-промышленная палата бізден сатып алып, Мәскеуге
американское посольство бұлай кеттір. Aa. Біздің міндер, Ee. өздері шундай міндер бар, как бы кожаный. Аны бұлай кеттілер американское посольствоға. Мгм. Фотографиясы бар в Фейсбукта, как Ee. послу Америки. То есть торгово-промышленная палата бұлай кетті. Біз олар шла вообще в шоке. Ee. Біз бұлай что-то там такие супер-пупер, оказывается, біздің міндерді. Ну, значит, сіздің продукция уже сегодня, на уровне уже мәңген тегі. Мен ескілі ауылда ешіп, бір білмеген, мен полицияда или госпитальда бір қошанда тікмеген, тегі өлігіті профессионал. Біз иренгеш, мен иренгеш, неше бүтін кіші ирену. Nasıl indi biz mine masтерскойдаймы? Міне бұл біздің кішкене мастерской шынды. Бұл шушы жеплер білен қолданасызаймы? Житлер, основном моим төлінде для вышивания. Бүгінде жиылған коллекция. Бұдыр нәрселер қолданышта болуға мүмкін еме? Почему да? Сіз бұдан нешік ішейсің, тігі күн сайын шушында кіріп ішейсің деймі? Или илхам келгенде ме? İlham келгенде. Илхам ойға неше дағыр келе? İlham периодист. Бұларында кішкенай біле дәсі деймі? Сәлем кетем. Мына мұнда уже семейный фототора уже. Бұл ауылда міне мұнда тігіп, міне мұнда қуаты біздің. Шына қарап, вдохновить сөйтіп. Бұл har бірісін көресің, бар өзінің машинкасы. Бұл по тяжелым тканям. То есть кожа, міне мұнда шындай обложки жасаған ради интереса. Такая стишка. Что деп ясайсыз деймі? Да. Это вот машинка с двойным продвижением мотора. Дикие ветли. Им бірінші, кстати, машинкамды алған. Еще, по-моему, біз аны сумкалар тігеміз деп, шулай бір сумка тіккен еді. Бұл обычный машинка. Бұл по... Мысы доработаетер қазір енді? Yok, именно бұл основная машинка меня бұсы. Бұл по медленным тканям. По всем по тонким тканям. Китаец, набекает китаец, меня шил. Сырын мотор встроенный, когда был сами вообще загитый себе шалом трунда. И реально биттік настройкалар білен бұл еще. Ну бұл, кстати, меня бұл екі машинка берген. Грант. Мен культ грант берген. Это Айверлок. 4-ниточный, переделанный под 3-ниточный. А мұсын нәрсе үшін қолданыланың? Бұл края асыбыз. Чтоб ты мотор болсын. Бұлар екі машинка неге алынған, грант алынған? Бұл екі машин грант алынған, міне чтоб бір міндер тігерге. Башта міндер тігілі. Міндер тігісінде уже моторлатайын. Края опервочный стежка білен бергеш. Бұл бик иностранецлар қарайын. Міндеріне ашып, көрсетім, міндеріне ашып. Ушылай говориларында міне бұл стежка болса, оверлочный. Это считается уже уровень ребят этлений. Да. То есть, частые мастерлар дают, потому что без нормальный травм. Когда туль, но Сергей вышивает там. Машина. Его называется тамбурный шов. Электротарлар кублен ясыйлар yani. Кублен тегелер, сілгілер теге зор сілгілер болып шыға. Тамбурный шов. Бір отырғанда программада ясыйсың бір специальный программа барінде. И мына шулай нешке айтайын, өзім ойлап таптым, анда-мында, может, өзім де ойлап тапмадым. Но мына шулай ойлап таптым тамбурный шов. То есть бұл некоторые кішілерді қуалайды, қара кулбен шегілген бетінде бұл құлап тұрған. Шундай істер настройкада тіккенде шундай істер бітіресің, что даже некоторые кішілер қарап тұрғанда, ух ты, кулбен тігілген деп, айыры болмай.
Совесть бар бит, әйтәсі енді, бұл машинный вышивка деп ütілген. Бірінші мәрте алғанда, ярты сағат мен шоу қарап тұрдым. Завораживающий, оказывается. Я şimdi прям интересно şimdi блин. Ты на компьютере задавал систему, ты не был? Да, компьютер, да. Досрочка сама YouTube, куда и тест, и красный. И на будет дизайн, буду брат на алдым. Я сразу не Я сразу повторю. Өзімнің писателге. Будет компьютер өзіп машинка білмейді, қая инаны толерать, неше миллиметр, неше сантиметр көтеруге тиеш, сен өзін отрисовывайтасың. Мына бұл сілге, бұл тата сілгесі. Бұл музейдан. То есть музейда бар. Золотое шитье там бар. Сілге бар енді? Мен анда фотографировать етіп, компьютерге ясадым, именно чтобы кішіге кіші алсын деп. Именно туйларда украинский ручник, русский ручниктен ақша алады, икилер береді. Она именно бұл фотоарт сілгесі, бұны ики есілер. Бұл неше метр шеймен бұл мұны қазір? О, бұл загышный бұл. 50 тысяч стежков. У меня был 1 минут шлявин, считай, 1 минут стежок я отправил, то есть где-то был салат. Даже загорать, я знаю, это неправильно. Бұл машинка өзі, машинка бар енді. Ну что, программу создавать? Мына шундай программа саталып. Мында что самое интересное, бір нәрсе yok енді оланда. Бір дискта, бір кішкене, но зато китабы. Ronaldo böyle mi? За рулем Ronaldo. Мен алғанда мына бұл 33 мың тұрайды. Сіз бұны бүтін үйреніп қарады қылдың дейме? Да. Бізде бит машина вышка бойынша үйрету жоқ. Қазір қазанда көрген жоқ. Бұны үйрендім енді, получается, интернет форумда отырып, английскийдан орысшаға переводить етіп, бұл диск 30 мың тұрайды. Это когда доллар 132 рубля. Это записано. Қазір доллар тұрғаш, бұқиба тракторине получается. Бір 60 мың тұрайын қа? Минимум. Айтамын, немножко вокруг трактора. То есть, хорошо, үйреніп болам, өзім интернеттен тұрып, бір білмегеш. Мына бұл, до того, пока алмадым, что шундай программа бар, вообще білмеймін. Мына шулай әкіріне, үйреніп болайын. Менден болғаш, сізден да болар деп, ойлап тұрамын деп кішіне. Все, қуартуға жетемін. Керек болса ойдан еттім ба?